Қарағандағы кремний зауытының өндірісі жанданы үстінде. Еске сала кетейік, кәсіпорын жұмысы бірнеше жыл бұрын тұралап, былтыр қайта қолға алынған болатын. Ал енді екінші кен байыту пеші іске қосылды. Өндіріс ошағы жыл соңына дейін толық қуаттылықта өнім шығаруды жоспарлап отыр. Нөмір екінші кен байыту пешінің іске қосылуы жыл сайынғы өнім көлемін 12,5 тоннаға артық өндіруге мүмкіндік береді. Жаңадан 67 адам жұмысқа орналасады. Зауыт негізінен тазалығы 99% құрайтын техникалық кремний шығарады. Өндіріске қажетті шикізат Ұлытау ауданынан тасымалданады. Өндірістің қуатын екі есе асырып, жылдық 25 мың тонна өндіруге қалпына келеміз деп осылай үміттенген жүрміз. Оның үстіне жұмыс орындары көбейіп, сұраныс бар. Ол қазіргі күнгі Европа мемлекеттеріне, Америка құрама штатына шамалы объемдар Ресей Федерациясында артылып жатыр. Кремний зауытын сақтап қалу үшін қалпына келтіру бағдарламасы аясында Тау-кен Самұрық ұлттық компаниясы мен Қазақстанның инвестициялық қоры тарапынан қолдау көрсетілді. Индустрияландыру картасына енгізілген жобағына 650 миллион теңгеден асып жығылады. Сондай-ақ зауытты қосымша жеңілдіктер қарастырылған Сарыарқа арнайы экономикалық аймаққа енгізу жоспарлануда. Сонымен қатар кәсіпорын электр энергиясы шығынын азайту жолдарын қарастырмақ. Сондықтан мына сату жағынан осы өнімді ешқандай сұрақ жоқ. Біздің міндетіміз, біздің ойымыз оның көлемін өсіру. Осы ойды жүзеге асыру үшін бүгін біз екінші пешті жұмысқа қосып отырмыз. Болашақта мүмкін тағы пешті салып, оны іске қосатын болар. Қазір бүгінгі таңда осы екі пешті тұрақты түрінде жыл сайын ол тоқтамай істеп тұрса, сол жоспарымыз негізінде. Бүгінде өндіріс ошағының қордаланған қарыздары толығымен жабылды. Зауытта тер төгіп жүрген 350 адамның басым бөлігі бұрынғы жұмысшылары. Кеншілер жыл аяғына дейін 25 мың тонна өнім шығарамыз деп жоспарлап отыр. Рауан Мыңбаев, Марина Золотарева, Сайлау Игіліков, Әсет Асайынов, Қарағанды, 24 кейзет.